жыл бұрын көктемде жауған қалың нөстерден төлебе ауданында өзен суы арнасынан асып сел жүрген болатын салдарынан 42 екі үй жарамсыз деп танылған жаңа баспаналардың құрылысы қарқынды жүргізіліп қираған құлаған үйлерді сырып тастап орнына жаңа үйлер тұрғызылды қолайсыз деп танылған таулы аймақ тұрғындарына жаңа мөлтек ауданнан үйлер бой көтерді Ленгір қаласынан 17 жеті отбасы киелі тастан екі отбасы сұлтанрабат ауылының 22 екі отбасы мен ынтымақ ауылдарының 1 отбасы араға 3 ай салып қоныс тойын тойлады жалпы аумағы 3000 шаршы метрге жуық баспаналарда 9 мердігер мекеме салып берді тұрғындар сол күндерді әлі ұмыта қойған жоқ әсіресе тұрғындары әр көктемді қорқынышпен қарсы алып келгендерін еске алады жаңа үйге қоныстанған тұрғындардың бүгінде тұрмыс тіршілігі түзеліп әлеметтік әлі ауқаты жақсарған селден үйе жермен жексен болған отпасылардың көкейіндегі мәселелерді оңтайлы шешкен билікке алғысы шексіз